Соңғы 5 жылда қазақстандықтардың табысы 80%-дан 67%-ға төмендеген. Бүгінде қазақстандықтардың көбі әлеуметтік төлемдерге тәуелді болып отыр. Ал жұмыссыздық бойынша ақпаратта шынайылық жоқ. Сенатор Бейбіт Исамбаев үкіметке жолдаған депутаттық сауалында еңбек нарығында сұранысқа ие жұмыс орындары бойынша мамандар әзірлеу досында. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев халықтың тең жартысының табысы 50 мың теңгені құрап отырғанын айтқан еді. Яғни бұған дейін қазақстандықтардың орташа кірісі 500 мың теңге деген ақпарат шындыққа жанаспай қалды. Кедей мен байлардың ара қашықтығы өсіп кетті. Өкінішке орай халықтың табысы экономиканың жақсаруы есебінен емес, әлеуметтік аударымдар есебінен артып отыр. Көп балалы отбасылары, табысы төмен азаматтар мемлекеттен әлеуметтік төлемдер алып жан сақтауда. Зейнетақысы тамшылап қана өсетін зейнеткерлердің төлемі де қаншайынан аспай қалды. Қымбатшылық қысып отырған сәтте қазақстандықтар бар тапқанын азық-түлікке жұмсауда. Осылайша әлеуметтік жәрдемақы мен зейнетақымен ғана күн көріп отырғандары көп. Соңғы 5 жылда халықтың еңбекпен тапқан табысы 80%-дан 67%-ға төмендесе, әлеуметтік трансферттер 17%-дан 29%-ға дейін артқан. Нарықтағы бағамен салыстырғанда еңбекақы әлдеқайда баяу өсуде. Соның салдарынан қарызға батқан миллиондаған азаматтар мен кедей адамдар көбейіп бара жатыр. Кешегі қаңтар оқиғасының алғашқы күндері бейбіт шеруге шыққан жастардың наразылығы да тап осы әлеуметтік тұрмыстық жағдайдың нашарлауына байланысты болғанын біз жасыра алмаймыз. Кредит алып қарызға батқандар мен кедейлердің үлесі артты. 1 миллионға жуық халықтың табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне де жетпейді. Бұл соңғы 10 жылдағы ең нашар көрсеткіш. Осыған орай президент үкіметке халықтың әл-ауқатын жақсартып, табысын арттыруды тапсырғанды. Әзірге ел үкіметі бұл жолдағы жұмысын жариялаған жоқ. Еңбек министрі болса, жекеменшік компанияларға жұмыскерлердің жалақысын арттыруды ұсынамыз, бірақ міндеттей алмаймыз деп отыр. Бұл жерде ешқандай міндеттеу деген жоқ, өте дұрыс айтасыз. Жалақы деген жұмыс беруші мен жұмысшының ортасында келісім шартқа сәйкес бекітіледі. Мысалы, оны экономикасы көтере ме, оны көтермей ме, ол да бір бөлік сұрақ қой. Сондай-ақ сенаторлар жұмыссыздық бойынша шынайы ақпарат жоқ дейді. Құзырлы органдар өзін өзі жұмыспен қамтып, күнін көріп отырғандарды да жұмысбасылар қатарына енгізіп, жасанды статистиканы ұсынуда дейді сенатор Исабаев. Демек еліміздің бүгінгі экономикалық даму қарқыны халықтың табысы жоғары, сапалы жұмыс орындарымен қамтамасыз ете алмай отыр. Экономиканың әр тараптандырылуы нашар жүруде. Орта және шағын бизнестің халықты жұмыспен қамтамасыз етуі тым мардымсыз. Әлеуметтік жұмыс орындары, өзін-өзі жұмыспен қамтушылар, ресми емес жұмыспен қамту секілді жасанды еңбек ресурстары категориялары пайда болып, елдегі жұмыссыздықтың, кедейшіліктің және күнкөрістің халықтың орташа табысының шынайы деңгейін анықтау мүмкін болмай отыр. Сенатордың айтуынша, жоғарғы оқу орындары мен колледждерде білім алып шыққан түлектердің әрбір үшіншісі жұмысқа орналаса алмай жүр. Олар жалақысы төмен, мамандығына сай келмейтін жұмыстарға тұруға мәжбүр. Өз кезегінде депутат үкіметке еңбек нарығындағы сұранысты терең зерттеуді, алдағы 5 жылда оқу орындарында сұранысқа ие мамандықтар бойынша оқытуды қолға алуды және қазақстандықтардың табысын өсіріп, лайықты жұмыспен қамтуды ұсынды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.